Сегодня 7 июня 2019 года, город Экибастуз, мероприятие по поддержке кандидата в президенты Казахстана Амиржана Касанова. Находимся мы в центре Кайнар. Абиров Болотбай Жанбиров Ушевикты Шахаса Кенгин. Енді қазір біз ойлай, ма Амиржан Қасанов, ол ауда президенттің сіз болсын басқаныңыз. Бүгін бізді барып келетін дауысымыз, осы қалтың маразылың дауысы болды. Жағыз Амиржанның, Жағыз Амиржанның дауысы емес, Амиржанға да, е, Амиржанға сенеміз. Мен өзі ойлай, оны барып құжанды аманың ұсынманың іске баққанда, әдейі солған ұлы қара күйе жарасын. Біз бармасын, соның дауыс бермесін, біз бірдіріміз олады келетінде. Бірақ бірдіріпті ұзатын үйінде өтінде. Қазақстан Республикасының еңбек ісіне дәрігер Тори Жеңіс Рахымжан оқылыңыз. Бірақ мынау бүгін осыдан босаңызды қолдайтын адамдар жиналып келесін. Осында келіп, біз осы жерді бір қазақты қой, еліміздің жеріміздің осындай жағдайда жетіп, осы күні өтірік көйлен, жағымазылықта әрбіне шаршаған бір осы системаны өзгөрді көкішкені болсын, секторымыз кемәді болсын қалқынды. Сейчас хочу пригласить сюда жительницу города Экибастуза Павлюк Татьяну Владимировну. Татьяна Владимировна, еще у нас будет многая мать четверых детей, ребенка инвалида, Агапина Алима. Сонда да мен кез жетіспейтін екі ақ нәрсе бар. Біз
жетпей тұрған тіліміз, содан кейін жерімізге ер кетермедіміз. Өз жерімізге өзіміз ер кетермедіміз, өзіміздің тілімізді өзіміз сөйлеме екі мәселе бар бізде. Сондықтан да осы тілімен өз жеріне өз меншігіне қашады, тұрақты болады, тұрғылықты болады. Біздің қазақ қана шыққан ел басы көрсетті. Осы біздің 9-шы маусым Қазақстан Республикасында өтетін сайлауды әрине үлкен үміт алып отырған Әміржан Қосанов ағамызды сайлап, сонан соң елге бір өзгеше жаңаша бетбұрыс келеді деген үмітте шыңдай қазақ үшін және парламенттік басқаруларды үшін президент тек дипломатиялық жолдар ғана шешіп көріп мысалы басқа елде ал жаңағы парламентте жаңағы өзіміз сайлаған жаңағы депутаттар өзіміз сайлаймыз егер ол 5 жылдың ішінде 4 жылдың ішінде депутатты жаңағы парламент дұрыс істемесе алып тастап қайтадан өзіміздің ішімізде шыққан дұрыс азаматтарды келтіруімізге болады енді былайша айтқанда біздің демократия біздің есігімізде сайлаушылар келесі үндеу павлодар штатынан келіп отырған сенімді өкіл сәрсенбай сұлтан подвигнул эти выборы, вас, конечно, при пожаре. Я хочу сказать спасибо всем тем матерям, кто выходили, не боялись, а в основном везде участвовали. Наши матери отобились от Волгова. Болды түрген, арда қатып тұшатамыз. Қазақстан елінде мемлекет болғанда, қазір маған елінде жастарды. Сонда, 20-дан асты. Бізді ел болды. Біз ойладық. Егеменді мемлекет болды. Бір жәрі қазір кейін 10 жыл, 15 жыл шығамыз, бірақ сосын бар мемлекетке тұрғанымыз өтті. Ал билікті өз қолымен берді. Бұдан бақылаушы бол, елдей ғана ауызды санаған кезде елдесін төтіп тұрып, ауызды дұрыс санауын қадағалап, сосын оның протоколын конституциясын жақса отырып сондықтан елден бүгінге біз сенімен қарау үшін бір жағадан бас бір жерден қол шығарып бір жұдырықтай түйіліп бақылаушы ретіндегі міндетімізді жақсы атқарсақ үлкен нәтижеге жетеміз ертең ауыл кісілеріне себебі менің мойындағы міндет ол айта алмасам ертең ол бағасы әлгі Ахмет Байтұрсын айтады қазағым елім қайғайып дедім сынып батыр таяп талауда малың қамауда жаның аш көзіңді қояды